Алланың сәлем беруіме жиналған баршаңызға сәлем бердім. Өзімнің өнерімді сынау үшін ана әже және мен сайысына менде келдім. Өтейінші ал өзімді таныстырып тұрсыздар сіздер бізді жарастырып. Әкемнің аты Алтынбек, өзім Жайнагүлмін. Тұрақтаған махатымды қоныс қылып, ананы қызға үлгі өнегесі, сайысқа қатысады қыз төресі. Анамның аты Жадыра, руым Шеркес, ақылшым әже менің шолпан аты. Боламын құжа шата немересі, қараймын болашаққа көкке күнге. Сайысқа қатыспын көктемімде, ұстазым бар Лаурапа керемет жан. Оқимын Баймұхан мектебімде, бақпен бапта сыналатын шағында. Сайысымыз әділдікті қолдасын, өзім сынды арулардың бағына. Қазыларым әділ баға қолдасын. Тәрбиеші, тәлімгер, немереге дипломсыз дәрігер, енең жоқта науқас танса баламыз, болады ғой жаным деп әбігер. Ол кісіде аққу еді атамның, шуақ еді әрбір атар ақтаңның. Біле білсең арқасы ғой солардың, бала сүйіп өмір сүріп жатқаның. Сыйластығын қадірлей біл енеңнің, тау бойынан табылады керегің. Жеті жеңген бола алмайды енеңдей, көздері ғой көпті көрген көненің. Әжесі бар барлық балапандар бақытты. Жасатқанымыз қазақтың ұлттық тағамының бірі құрт деген нәрсе бар. Ол түйенің сүтінен жасалады, осы сиырдың сүтінен жасалады. Үйтіп жасайтын қазақтың тағамы. Атан заманнан бері осыдан жеп, қазақтар денсаулықтары мықты болған. Шуат ішіп, құрт ішіп. Мен саған көрсетейін, үйренгенің өзіңе жақсы, білгенің маған жақсы. Өзің де істеме, қолыңа қысып істеп үйрен. Осылай қазақтар баяда ішкен, жеген. Қазіргі заманда құрттың түрі бар. Әртүрлі ұқсайды формада. Мына жерге қой енді. Тағы істе. Осындай. Қыстақ өзің жаса. Қазақтың шуат болады, мынау қара көже болады. Көже болады қазақтың. Көжеден денсаулығың мықты болады. Шуат та жақсы, көже де жақсы, шөл дегенде шөліңді қандырады. Қазақтың несі. Дәмекен әже, рахмет сізге, мен көп білгім келеді. Деніңе саулық тілеймін, денің сау болсын. Сән дейтін боламыз. Дайын оюды қиып алып, ол үшін бізге сары мата, қызыл мата, қайшы, желім қажет болады. Осы дайын оюды қиып аламыз. Қия қойып, оюымызды қиямыз. Оюларды әртүрлі нәрселерді сәндеуге көп пайдасы көп болған. Сөмкені сәндеуге, әртүрлі бұйымдарды сәндеуге осы қазақтың оюларымен сәндейтін болған. Оюымыз дайын. Енді бұл оюды осылай жабыстырамыз. Біздің оюымыз дайын. Қошқар мүйіз деп аталады.